Саламатсыздар ма, әріптестер? Бүгін мен Спираль Бетти веб-сайтында балама жеке тапсырма жасап көргем. Нүктелерді қосу әдістемесі бойынша бір әріпті беріп, жұмыс жасап көргем. Мінекей, жаңағы мен алған әріп мынау болған. А әріпін нүкте арқылы қосып, сосын бұны боя деп берген едім. Өте тез арада жасады. Бұл жерде сандарды да немесе суреттерді беруге болады. Мына жерде мына спираль арқылы көрсетуге болады. Енді мына жерде кейде болады, сурет анық болмаса, осылай мына жерде өзгертсеңіздер де болады масштабын барлығын. Одан кейін линия арқылы көрсетуге болады, мынандай қылып. Мына нүктелердің бәрін қосып, өзі бояйды. Точка арқылы да жасауға болады екен. Осындай, сосын түстердің бәрін өзгертсеңіздер де болады, қажет болған жағдайда. Бұның бір жақсы жері дайын жұмысты мысалға осыны жүктеп аламыз. Бұдан кейін осы жұмысты принтерден шығарып балаға жұмыс парағы ретінде берсе болады екен. Бұл енді бірінші сыныптың оқушыларына қосымша дамыту бойынша қол моторикасын жаттықтыруға арналған жұмыс парағы ретінде мен жасап көрдім.